биыл Ақмола облысында қызметтік иттер 200-ге жуық қылмыстың ашылуына сеп болған. Жартысынан көбі ұрлық болса, қалғаны есірткі тасымалымен басқа да заң бұзушылықтарға қатысты істер. Полицейлердің төрт аяқты көмекшілері есірткімен қатар жарылғы заттарды табуға сондай-ақ жоғалған абданымдар мен қылмыскерлерді іздестіруге атсалысады. Граф, сидеть. Хорошо, молодец мой. Есіл аудандық полиция бөлімінің қызметкері Артем Караваев 3 жасар қызметтік иті графикеу жақында Алматыдан оралды. Олар ішкі істер министрлігінің кинология орталығында 3 айлық курстан өтіп, біліктіліктерін арттырып келді. Адам іздестіруге дағдыланған ешіл ит оқу жаттығудан келе сала жақсы нәтиже көрсеткен. Молодец. Молодец, граф. 17 июля. 17 шілде күні біз саяжай аумағында біреудің темір қақпасын қолдығылған ұрыны іздеуге шықтық. Міне сол кезде граф аулаға кірген бөгде адамның ізімен жүріп отырып, қақпаның қайда жасырылғанын тапты. Кейіннен ұрыда ұсталды. Сөйтіп, бұл қылмыс жедел ашылды. Жалпы облыс бойынша 50 шақты қызметтік ит бар. Олардың біразы аудандарда қызмет етсе, жартысынан астамы облыс орталығындағы полицейлердің сенімді серігі. Жаңадан сапқа қосылған төрт аяқты көмекшілер де алдымен осы жерде жан жақты үйретіледі. Сейчас получил новую собаку. Қазір мен жаңа ит алып, осында 10 күндік оқу курсынан өтуге келдім. Ал бұған дейін Зита есімді қызметтік итпен жұмыс істедім. Ол бізге 7 жыл қолғанат болды. Енді мына Баронды да солай өзіме үйретіп жатырмын. Қызметтік иттер мұнда күніне 4 сағаттан жаттығады. Әрқайсысы өзінің бағытына қарай түрлі әдіс тәсілдермен шыңдалады. Физикалық жүктемеден бөлек тамақта құнарлы болу керек дейді мұндағылар. Сондықтан әр итке күніне 200 граммнан ет пен сағат сайын су беріледі. Ал күтімі жақсы болып денсаулығы сыр бермесе, бұл салада олар 10 жылға дейін қызмет етеді. Тамир Берікұлы, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан, хабар 24.